Армысыздар. Назарларыңызда Жасыл экономика бағдарламасы. Хабарымыздың бүгінгі санынан көретіндеріңіз. Қарағандыда алғаш рет энерготиімді тұрғын үй салынып жатыр. Ғалымдар металлургия саласында жаңалық ашты. Кремний енді Қазақстанда өндірілетін болады. Енді Астана көшелеріндегі шамдар электр үнемдеу жүйесімен қамтамасыз етіліп, интеллектуалды басқарылатын болады. Астана Innovations акционерлік қоғамы заманауи технологияны қолдану арқылы тек жарықты үнемдеп қана қоймай, кез келген көше шамдарының ақауларын орталықтан анықтайтын болады. Мамандар Еуропа елдері бұл тәжірибені кеңінен қолданатынын айтады, және жуық арада диодтық жарықтардың қаншалықты тиімді екендігін дәлелдемек. Әзірге жоба жетекшілері диодтық шамдарды Сарайшық, Алматы, 30-шы көшелерге орнатқан. Олардың айтуынша, қарапайым шамдар 5-6 жылдан кейін істен шықса, заманауи шамдар 12 жылға пайдалануға жарайды. Және ауа райының құбылуына байланысты интеллектуалды басқару арқылы жарықты азайтып көбейтуге болады. Сондықтан да бұл жобаға мамандар жоғары баға беріп отыр. Қанатқақты жобаның барысында арнайы қадағалау жүргізілетін болады. Қадағалаудың нәтижесіне сәйкес нақты мінездеме беріледі. Яғни оның бюджетке, қаламызға және сізбен бізге қаншалықты үнемді және бизнес тілмен айтқанда пайдалы екені белгілі болмақ. Бұл жобаның ерекшелігі оның көше жарықтандыру жүйесінде толық автоматтандырылуында. Аталған жобаның нәтижесінде электр қуатын 60%-ға үнемдеуге мүмкіндік ашылып отыр. Еуразиялық ұлттық университет қабырғасында күн шатыры қанатқақты жобасының тұсауы кесілді. Бастама Германия мен Қазақстан арасындағы байланысты дамытатын Берлин Еуразиялық клубының екінші отырысында жүзеге асты. Ұйым екі ел арасындағы технология жетістігімен бөлісіп, ауыз түйіс орнатуды көздейді. Университет ғимаратының төбесіне орнатылған күн батареяларының жалпы қуаты 10 киловатт. Монокристалды жүйе 60 шаршы метр жерге қойылған. Орнатушы Германия елінің компаниясы. Шағын күн батареялары мен жоғары оқу ордасын энергиямен қамту мүмкін емес. Өйткені бұдан шығатын энергия 2 отбасына ғана жетеді. Жобаның басты мақсаты студенттерді жаңа технологиямен жақын таныстырып, білімдерін ұштау. Біз мұнда жалпы күші 10 киловатт мөлшерінде көрсетіп отырмыз. Бұл бір отбасын алатын болсақ 2-3 күнге жетеді. Басқа сөзбен айтқанда 4 отбасын қамтамасыз етуге болады. Ол 80 шаршы метрден кем емес деген сөз. Елімізде алғаш рет энерготиімді тұрғын үй салынып жатыр. Жаңа үлгідегі пәтерлер жылу қуатын 30%-ға жұмсайды. Сондай-ақ бұл тұрғын үйлердің иелеріне болашақта таза ауаның өзі арнайы құрал арқылы жылытылып жіберілмек және бөлме температурасы да қадағаланатын болады. Мемлекеттің бюджеттік құрылысымен салынып жатқан қанатқақты жоба Қарағанды қаласынан бастау алды. Соңғы 10 жылдықта еліміздің тұрғын үй құрылысының көлемі ұлғайып келеді. Нәтижесінде электр қуатына деген сұраныс артып, экологияның нашарлауына септігін тигізуде. Осыған байланысты Қазақстан Республикасының үкіметі Біріккен ұлттар ұйымының даму бағдарламасы мен ғаламдық экологиялық қор халықаралық тәжірибелерді қолдана отырып, ғимараттардан ауаға шығарылатын лас қалдықтардың санын азайту және шығын көлемін төмендету мақсатында энерготиімді ғимараттар салуды жоспарлаған. Бұл бастаманы Қарағанды қаласының әкімшілігі қолдап, тұрғын үйдің құрылысын 1 жыл бұрын бастаған. Жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы бойынша қатысушыларды баспанамен қамтамасыз ету мақсатында салынып жатқан тұрғын үйді Қарағанды қаласының әкімшілігі қаржыландырып келеді. Бұл енді меніңше өте маңызды нәрсе. Өйткені республика бойынша бірінші рет істеп жатырмыз. Бірінші объект дейміз ғой. Келешекте біздің қалада емес, бүкіл біздің Қазақстанымызда осы бағдарламамен салынатын болады меніңше. Біз қарап отырмыз, Еуропаға қарап отырмыз. Бұл мемлекеттер баяғыда бастаған осы бағдарламаны. 20 жыл бұрын бастаған меніңше. Бұл жобада ұсынылған конструктивті технологиялық шешімдер барынша энерготиімді болмақ. Мәселен, мұнда жылуды ұзақ сақтайтын ерекше терезелер қойылатын болады. Сондай-ақ терезе алды тақтайлардың ұзындығы 74 сантиметрге дейін ұзартылмақ. Әдетте жылудың 40% далаға кететінін ескерген мамандар мұнда жылыту мен желдетудің рекуперациялық жүйесін қолданбақ. Жаңа жүйенің арқасында тұрғындар өз қалауы бойынша пәтердегі ауа айналымы мен температураны арнайы құрал арқылы реттеуге мүмкіндік алатын болады.
Для города Караганды по старым стандартам. Қарағанды қаласы үшін ескі үлгі бойынша қабырғаның ұзындығы 64 сантиметрді құрайтын. Жаңа талаптарға сәйкес біздің үйдің жылу өнімділігіне байланысты қабырғаның ұзындығын 74 сантиметрге дейін ұзарттық. Оған қоса жылытқышты да бұрынғыдан 2 есеге көп салдық. Соның есебінен пәтерлер өте жыл болады деген сенімдеміз. Применяем утеплитель. Мемлекеттік бағдарлама бойынша салынып жатқан алғашқы жылу қуатын үнемдейтін үйлердің құрылысы дәл қазір жалғасып жатыр. Осыдан бір жылдан соң пәтер иелері қоныс тойларын тойлайтын болады. Қазақстанда енді поликристалды кремний өндіріле бастамақ. Егер кремнийдің ғарыш техникасы, әскери ұшақтар, кемелер мен телекоммуникация жүйелерінде белсенді пайдаланып отырған ескерсек, оның өтімді өнім екенін байқаймыз. Осыған дейін тек бірнеше елде шығарылған металды Қарағандыдағы зауыт дәстүрлі әдіспен емес, өздері ойлап тапқан жаңа жолмен өндірмек. Ең бастысы, енді құнды металды өндіру барысындағы қоршаған ортаға келтірілетін зиянның көлемі азайтылып, шығын мөлшері де төмендетілмек. Кристалды кремний өндірісі металлургия саласындағы күрделілердің бірі болып есептеледі. Оны өндіруге ағаш көмірі, кокс, тас көмірі қолданылады. Мәселен, 1 тонна кремнийді алу үшін 1,5 тонна ағаш көмірі, яғни 80 қайын қажет. Оның қоршаған ортаға қаншалықты зиян екенін айтпасақ та түсінікті. Осы жағдайды ескере отырып, қарағандылық жаңалық ашушы ағаш көмірдің орнына қолдануға болатын рексилді ойлап тапқан. Ол тас көмірден өндіріледі және сапасы да жоғары. Соның арқасында енді металл кремнийін жаңа жолмен, яғни рексил және кварцты қолдана отырып өндіруге мүмкіндік туып отыр. В Казахстане из-за дефицита древесного угля Қазақстанда ағаш көмірінің тапшылығына байланысты кремний саласын дамыту қиынға соқты. Сондықтан біз ағаш көмірін алмастыратын шикізатты табу үшін күш салдық. Нәтижесінде үлкен еңбектің арқасында біз рексилді алдық. Бұл шикізат ағаш көмірімен қатар кремнийді өндіруде қолданылатын барлық заттарды алмастырады. Рексилді біз 2005 жылы алып, 2008 жылы зерттеу жұмыстарына жібердік. Ресейдің ірі кремний өндіретін зауытымен қатар бірнеше зауыттардың зерттеуінің нәтижесінде рексил жақсы бағаланды. Енді біз барлық мүмкіндіктерді қолдана отырып, рексилдің көмегімен өндірілетін кремний зауытын ашуды жоспарлап отырмыз. Бүгінде зауыттың құрылысы басталып, алдағы уақытта іске қосылатын болады. Мұнда барынша қоршаған ортаға зиян келтірмейтін жағдай қарастырылған. Мәселен, олар экологиялық таза жылуды арнайы құралдың көмегімен алу арқылы болашақта электр қуатының тиімділігін 20% арттырмақ. Сондай-ақ зауыт рексил мен кварцты балқыту барысында құрылымы ерекше плазмалық пештерді қолданбақ. Ең маңыздысы, жаңа әдіспен кремнийді өндіру барысында табиғатқа келтірілетін зиянның көлемі дәстүрлі өндіріске қарағанда 20%-ға төмендеді. Сондай-ақ өнімнен шыққан қалдықтар да бос қалмайды. Олар қайта өңделіп, тұтыну заттарына айналдырылатын болады. Мұның барлығын зауыт қызметкерлері алдын ала жоспарлап, жүзеге асыру үшін талмай еңбек етуде. Уникальное строительство данного завода состоит... Бұл зауыттың құрылысының ерекшелігі сол, мұнда барлығымыз өз қолымызбен жасап жатырмыз. Басы жай ой мен арманнан басталып, кейін қолымызға құралдарымызды алып, оны жүзеге асыруға кірістік. Жоспарларымыз орындалғанша талмай еңбек ететін боламыз. Тың жобаға шетел мамандары да қызығушылық танытып отыр. Егер жоба 100% жүзеге асып жатса, болашақта Қазақстан шетелдерге тек шикізат емес, дайын өнімді ұсынып, еліміздің экономикасының алға басуына септігін тигізуі мүмкін. Бүгінге айтарымыз осы. Жаратылыстың ғажайып күші табиғатты ертеңгі ұрпаққа жеткізу біздің міндетіміз екенін ұмытпайық. Келесі аптада амандықпен жүздескенше.